Өзге ақпарат. Қызылордада бройлер құстарды өзіру қолға алынды. Жұмыртқаны жарып шыққанына бірнеше күн болған балапандар арнайы цехта өсірілуде. Шаруашылық иесі келешекте сыр халқын тауық етімен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Кәсіптің дөңгелеуіне мемлекет тарапынан төмен пайызбен берілген несие қолдау болған. Қазіргі таңда екі шағын цехта 3000 балапан бар. Олар Жамбыл облысынан әкелінген. Сырқысы шаруашылығы өкілдерінің айтуынша, шөжелердің басты ерекшелігі еттілігінде. Олар 30-55 күн ішінде сойылады. Ал қысқа уақытта 1,5-2,5 келіге дейін ет береді екен. Шаруашылық бұл мақсатта ауыл аманаты бағдарламасы бойынша мемлекеттен төмендетілген пайызбен 27,6 миллион теңге несие алған. Біз екі тауық кепе бар. Он 30-ға дейін өсірейін деп жатырмыз. Сол кезде общий балапандардың саны 45 мың штукқа дейін болады. Алдағы уақытта енді бағасы да халыққа тиімді болады деп ойлаймыз. Аймақта биыл ауыл шаруашылығын қолдауға 18,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Оның 16 миллиард теңгесі шаруашылықтарға субсидия ретінде берілуде. Серіктестіктер сондай қолдаудың нәтижесінде шетелдік техникаларды сатып алуға мүмкіндік алып отыр. Біздің компания мемлекет тарапынан осы жанар жағармайға және техникаға сосын удобрение тыңайтқыштарға субсидиялап отырмыз. Мемлекеттен қолдаулар жақсы. Аймақта егін шаруашылығын әртараптандыру бағытында да жүйелі жұмыстар жасалуда. Үстіміздегі жылы жалпы егіс көлемінде күріштің көлемі 46% құрады. Бұл дегеніміз жалпы күрішті қысқартқан деген сөзіміз. Біз басқа дақылдардың көлемін ұлғайтып келеді. Аз пайдаланады. Бірінші кезекте ол майлы дақылдар. Аймақта бүгінде күріштен өзге бірнеше ауыл шаруашылығы өнімі әлемнің 21 мемлекетіне экспортталады. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.